алғыс айту қызыл қызылтаяң шақта бар ауыртпашылықты бірге көтеріп мемлекет басшысының жетекшілігімен жаңа қазақстан құру жолында аянбай тер төккен ел азаматтарының бір біріне құрмет көрсету күні ең алдымен елімізде тыныштық пен тұтастық өзара сенімділік пен барлық қазақстандықтарға деген әлтипаттың негізі болған қазақ халқын құрмет күні шешен ұлтының өкілі хейжан ангаева қазақстанда дүние есігін ашып балалық шағында тарихи отанына кетіпті бір мың тоғыз жүз жетпіс сегізінші жылы тұрмыс құрып қазақстанға қайта оралған оған қазақ жеріндегі ынтымақ пен бірлік және бейбіт өмір түрткі болыпты ұзақ жылдар бойы жаңақала жерінде тұрып өмірге екі ұл үш қызды келген. ұрпақтарының бәрі де қазақ мектебінде білім алып қазақи тәрбиеге сусындап өсіпті бүгінгі таңда он жеті немере жиендердің ортасында шаттыққа бөленіп жүр отағасы абузейит хусейінов бұдан екі үш өмірден өтсе қазір ұлы исламның қолында ғұмыр кешуде ардақты ана аяулы әже еліміздің бейбітшілік пен татулықта болып өркендей түскенін қалайды спасибо большое казахскому народу қазақстан менің туған жерім мен үшін елдің гүлденіп өркендеуі маңызды аналық ақ жүрегімнен осындай шатты өмір сыйлаған қазақ халқына айтар алғысым шексіз бірге тумасақ та жақын туыс тіпті құда жекжат болып кеттік бұл әрине үлкен бақыт деп ойлаймын түрлі ұлыстарға қасиетті қазақ жері береке бірліктің мызғымас мекеніне айналды бейбітшілікті мұрат санаған елдің ертеңі де кемел болары анық бір шаңырақтың астында тату тәтті ғұмыр кешкен ұлыс өкілдері қазақ қалқына бас құрмет тұтады Малдаван ұлтының өкілі саналатын никулицалар отбасының үлкендері қазақстанға сонау тың игеру жылдары көшіп келіпті Орпақтары қазақ жерінде тамыр жайып бақыт құшағында ғұмыр кешуде девяностые когда распад был советского союза тоқсаныншы жылдарда тоқырау тұсында тарихи отанымдағы туыстарымнан шақыру келді мен әкеме барып ақылдасы едім ол кісі өзің шеш бірақ біз осында қаламыз деді мен де осы туған жерде қалуды дұрыс деп шештім ол үшін әрине өкінбеймін ұл, қылықты қыз өсіріп тәрбиелеген бұл отбасы үшін байқуатты өмір сүруге барлық жағдай бар екенін айтады тіпті өздерінің отбасылық бизнестері де бар көрінеді Жанияның кенжесі жеті жаста болса үлкені шаңра құрып бөлек тұрады келіні украин ұлтының өкілі әр ұлттан құралғандықтан түрлі салт дәстүрлерді бір арнаға тоғыстырып тілдерін керу жеңіл дейді біздің бүгінгі кейіпкеріміз друзей много у нас жора жолдастарымен мен достарымның басым көпшілігі қазақтар біз өте татумыз қазақтың барлық салт дәстүрін ұстанамыз мен қазақтың жерінде өмірге келіп өсіп өнгеніме қуаныштымын әрине сол ішінде алғысым шексіз айтпақшы үйге қонақ келсе қазақтың ұлттық тағамы ас беріліп малдавандардың мүждейін бірге ұсынады біз екі ұлттың да салт дәстүрін қатаң сақтаймыз тағам түрлері де ортақ құрбан айтта қой сойып мұқтаж жандарға міндетті түрде таратамыз көршілерімізбен де тату отырамыз біз қазақстандықтармыз дейді кейіпкерлеріміз қазақ халқы тағдырдың жазуымен елге келген өзге этнос өкілдеріне кең құшағын жайып бауырына тартты біздің халықтың көрсеткен мейірімділік пен ақ көңілділік қолда бармен бөлісу бүгінде ұлы мерекеге айналып отыр ұлықпан елеу алтынбек тынышқалиев асланбек саламатов қалыбек ақырап ақжайық телеарнасы